Алматы орталық мешітінің Азан Кейзет сайты ұсынады. Дінді үйреткен, дінге уағыздаған, адамдарға ұстаз болған, имамдық қылған адамды көреді деді. Тозақта азапталып жатқанын көреді. Сол кезде адамдар айтады: «Ей, сен пәленше, ұлы түгенше, бізге ұстаздық ететін едің ғой. Бізге сен дәріс үйреттің, Құранды үйреттің, бізді жақсылыққа шақырып, жамандықтан тыйдың. Мынау халге қалай душар болдың? Не себеп болды деген кезде?» Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Иншааллах, Алла субхана ва тааланың қалауымен Имам Науави рахматуллахтың Риядус Салихин кітабы бойынша өтіп жатқан дәрістерімізді ары қарай жалғастырамыз. Біз сіздермен Риядус Салихин кітабының 16-шы бабы Бабун фил амри бил мухафазати аля сунна, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сүннетіне берік болу, сүннетін ұстану, сүннетін сақтауға бұйыру бабын өтіп жатырмыз. Және сол баптағы 6-шы хадиске келдік. 6-шы хадисті риуайет етуші Абу Муса аль-Ашъари радиаллаху анху, ас-сабиу анху радиаллаху анху қал, қала Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям былай деді: «Инна мәсәлі ма бағасәні Иллаху бихи минал худа вал ілмі, кәмәсәлі ғайсін асаба әрдан, фәкәнат минха таифатун тайибатун қабилатил маа фәәмбәтатил кәләә вал ғушбәл кәсір, вәкәна минха аджадибу әмсәкәтил маа фәнафа әллаху бихан наса фәшәрибу минха вәсәқау вәрәу, вәасаба таифатан минха ұхра, إنما هي قيعان لا تمسك ماء ولا تنبت كلاء فذلك مثل من فقها في دين الله تعالى ونفعه ما بعثني الله به فعلم وعلم ومثل من لم يرفع بذلك رأسا ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به متفق عليه حديث من بخاري جن مسلم درجة كزجن پیغمبر صلى الله عليه وسلم бізге мына жерде өзі алып келген білімді, өзі алып келген тура жолды, хидаятты мысалмен түсіндіріп беріп жатыр. Мысалмен бізге жақындатып айтады. Алла Тағаланың менімен бірге жіберген хидаяты мен білімінің мысалы дейді. Алла Тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям арқылы бізге хидаятты және білімді жіберіп жатыр. Сол білім мен хидаяттың мысалы дейді: «Кәмәсәлі ғайфин асаба арда», жерге келіп түскен жаңбыр секілді дейді. Жерге келіп түскен жаңбыр секілді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұл жерде өзінің алып келген дінін, шариғатын жаңбырға ұқсатып жатыр. Не үшін жаңбырға ұқсатып жатыр? Өйткені жаңбыр жауған кезде бағанағы жер содан нәр алады, кейін егін шығады, одан адамдар пайдаланады. Шариғат жалпы сондай жаңбыр секілді нәрсе. Жер жаңбыр арқылы нәр алса, адамдардың рухы, адамдардың жаны шариғат арқылы, дін арқылы Алла Тағаланы жіберген нәр алады. Сол үшін де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің алып келген дінін жаңбырға ұқсатып жатыр. Факанат минха таифатун тайиба. Енді жаңбыр жерге түскен кезде жер әртүрлі болады. Барлық жер бірдей емес. Бір жер дейді: факанат минха таифатун тайиба қабилатил ма. Бір жер жақсы, сондай құнарлы жер суды өзіне қабылдап алды. فأنبتت الكلاء والعشب الكثير. Сонымен әлгі жерден жайылым жақсы өсіп шықты, жақсы жайылым, көп шөп өсті дейді. Жалпы кәлә сөзі араб тілінде әлмар'а, яғни жалпы мал жайылатын жерге айтылады. Мал жайылатын жерге айтылады. Әлгі жерден жаңбыр келіп тигеннен кейін, жаңбыр жауғаннан кейін
шөп өсіп шықты, үлкен жайылымға айналды. Ол жерден әлгі адамдар пайдаланады, малдар пайдаланады. وَكَانَ مِنْهَ أَجَادِبْ. Енді екінші бір жерлер деді, әжәдіп деді. Әжәдіп деген сөздің мағынасына қатысты ғұламаларымыз айтады. Бұл وَهِيَ الْأَرْضُ الَّتِي لَا تُنْبِتْ. Енді бір жерлер, ол жерден өсімдік, шөп еш нәрсе шықпайды. Екінші бір жерлер сондай деді. أَمْسَكَتِ الْمَا. Яғни ол жерде су топталады, су жиналады. فَنَفَعَ اللَّهُ بِهَا النَّاسِ. Адамдар сол судан пайдаланады. Келіп, малын суарады, егінін суарады, тағы да басқа да сондай өздерінің қажеттеріне пайдаланады. فَشَرِبُوا مِنْهَا. Одан адамдар ішті дейді. وَسَقَوْ. Манағы суарды, малын суарды, егін суарды. وَرَعَوْ. Яғни жалпы осы өздерінің өміріне күнделікті пайдаланды. وَأَصَابَ طَائِفَةً مِنْهَا أُخْرَى. Енді жаңбыр үшінші тағы бір жерге келіп түсті. إِنَّمَا هِيَ قِيْعَان. Ол жерлер қиян дейді. Қиян деген сөздің мағынасы وَهِيَ الْأَرْضُ الْمُسْتَوِيَةِ. Бір тәпсірлерінде, яғни тегіс жер деп келеді. وَقِيلَ الْمَلْسَى. Сондай бағанағы тап-тақыр, және сондай еш нәрсе ұстамайтын жер деген мағынада да келеді. لا تمسك ماء ولا تنبت كلاء. Ол жерге жаңбыр жауғанымен әлгі жер шұңқыр емес, жаңбырды ұстап қалатын жер емес, жаңбырды ұстап қалмайды, және ол жерден ешқандай бір шөпте, ешқандай бір егін, еш нәрсе өсіп шықпайды. Яғни жалпы қарап отыратын болсақ, жер сондай, жаңбыр жауған кезде мысалы жақсы жерлер көгереді, екінші бір жерлер суды ұстап қалады, үшінші бір жерлер бар, кейде көресің мысалы қырлы жерлерде әлгі тақыр жерлер болады. Қанша жаңбыр жауғанымен ол жер жаңбырды, суды ұстап қалмайды, және ол жерден шөп те шығып адамдар одан пайдалана алмайды. فَذَلِكَ مَثَلُ مَنْ فَقُهَ فِي دِينِ اللَّهِ تَعَالَى وَنَفَعَ. Енді бұл дейді, Алла Тағаланың дінін түсініп, жүрегіне хидаят кіріп, Алла Тағаланың дінін қабылдап, оны үйреніп, кейін басқаларға үйреткен адамның мысалы дейді. Бір адамдар Алла Тағаланың дінін қабылдайды, хидаятқа келеді, жүрегіне Алла Тағаланың ақиқат нұры кіреді, кейін ол Алла Тағаланың дінін тереңінен үйреніп, одан кейін басқаларға үйретеді. Мысалы, Құранды үйренеді, кейін Құраннан Алла разылығы үшін адамдарға сабақ береді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хайрукум ман тааллама аль-Құрана ва аллама. Сендердің ең жақсыларың Құранды үйреніп, кейін оны басқаларға үйреткендер дейді. Яғни оның ниеті дұрыс, дұрыс ниетпен, ықласпен дінді үйренеді, және ықласпен Алла разылығы үшін дінді үйретеді, және өзі амал етеді. Бұл адамның мысалы әлгі бірінші жер секілді. Суды қабылдап, суды қабылдады, және одан кейін ол жерден егін шықты, шөп шықты, яғни өзі пайдаланды, және басқаларға пайда берді. Ал енді екінші бір адамдар وَمَثَلُ مَنْ لَمْ يَرْفَعْ بِذَٰلِكَ رَأْسًا وَلَمْ يَقْبَلْ هُدَى اللَّهِ الَّذِي أُرْسِلْتُ بِهِ. Енді екінші бір адамдар бар. Білімді қабылдады, білімді алды, бойына білімді жинады, бірақ өзі оған амал еткен жоқ. Ниеті халис болған жоқ. Ықласпен дінді үйреткен жоқ, басқа бір жат ниеттермен адамдарға дінді үйретті. Бұл адам суды ұстап тұрған жер секілді. Өзі судан пайдаланып, ол жерден жеміс шығып жатқан жоқ, яғни суды бойына сіңірген жоқ, бірақ адамдар одан пайдаланды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадис шарифінде айтады, қиямет күні адамдар бұл дүниеде дінді үйреткен, дінге уағыздаған, адамдарға ұстаз болған, имамдық қылған адамды көреді деді. Тозақта азапталып жатқанын көреді. Сол кезде адамдар айтады, «Ей, сен пәленше, ұлы түгенше, бізге ұстаздық ететін едің ғой, бізге сен дәріс үйреттің, Құранды үйреттің, бізді жақсылыққа шақырып, жамандықтан тыйдың, мынау халге қалай душар болдың, не себеп болды?» деген кезде әлгі адам айтады,
я мен сендерді дінге шақырдым, сендердің алдарың ашығып өтірік бағанағы көз жасымды төктім, ықыласпен уағыз айтқандай болдым, бірақ өзім сол уағыздан пайдаланған жоқпын, өзім амал еткен жоқпын, үйретудегі де ниетім дұрыс болған жоқ деп, ертең қияметте Алла Тағала солай ол адамды, ол адамның масқарасын шығарады. Алла Тағала ол нәрседен сақтасын баршамызды. Яғни ол адамнан біреулер пайдаланып жатыр, білім алып жатыр, басқаларға пайдасы тиіп жатыр, бірақ өзінің жүрегіне ақиқаттың нұры кірмеген, діннің нұры кірмеген, өзі амал етпейді, істеген істерінің барлығы рия, тағы да басқа да сондай бір жат ниеттермен амал еткен, бұл адам әлгі суды ұстап тұрған жер секілді. Өзі пайдаланып жатқан жоқ, бірақ басқалар одан пайдаланып жатыр. Ал енді үшінші түрлі адамдар бар, олар не ақиқатты қабылдаған жоқ, амал еткен жоқ, басқаларға да үйреткен жоқ. Ол әлгі суды ұстамайтын, ол жерден шөпте шықпайтын жер секілді. Енді бұл хадистің тағы бір шарқында ғұламалар бұл жерде бірінші мысалдағылар, олар әлгі фақих ғалымдар секілді, дінді Алла Тағаланың шариғатын үйренді, кейін оны басқаларға үйретті. Ал екінші мысалдағылар, бұлар әлгі хадисті риуаят ететін адамдар секілді деді. Яғни хадистің мағынасын тереңінен таратып бере алмайды, тереңінен түсіндіріп бере алмайды. Оның ішінде қайсысына амал ету керек, қайсысына амал етпеу керек, қайсының үкімі жойылған ол мәселелерді білмейді, тек қана риуаят ететін адам дейді. Яғни Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям хадис келген деді, риуаят етіп береді болды. Ол хадистегі бағанағы үкім қандай үкім, оған амал етеміз бе, оны басқа толықтыратын хадис бар ма, басқа деген секілді мәселелерін қарастырмайтын тек қана риуаят етуші ғалым дегенде осындай бір шарықтар беріледі. Яғни үшіншісі білімді алмаған және басқаларға үйретпеген адам деп те шарық беріледі, бірақ имам Ибн Аллан рахмаһуллах мына біз қазір бірінші айтып кеткен мысалды келтіріпті. Яғни умасалу ман лам йарфа бизалика раасан, енді әлгі мысал келтіріп жатыр. Хаза масалу таифа ас-саниа аллати амсаткат ал-маа ва лам тунбит бихи шайан фанафа Аллаху ан-наса биха ва лам тантафи хия би. وهذا كعالم لم يعمل بعلمه وعلم غيره. Әлгі екінші суды ұстап қалып, адамдар ол судан пайдаланған жердің мысалы дейді. Бұл білімімен амал етпеген, бірақ басқаларды үйреткен ғалым секілді дейді. Яғни өзі амал етпейді. Амал етсе де жұрттың көзінше амал етеді тек қана, бірақ адамдар одан пайдаланып жатыр. Оның қолында қанша қарилар шыққан болуы мүмкін, оның қолынан қанша ғұламалар шыққан болуы мүмкін, бірақ өзі біліміне амал етпеген, тек қана сол бір дүниелік пайданы, тағы да бір нәрсені көздеп адамдарға дінді үйреткен. Алла Тағала ондай халден баршамызды сақтасын. Хадисті имам Бухари және муслимдер жеткізген. Яғни бұл жерде Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям бізге сондай бір жақсы мысалды беріп жатыр. Мысал адамның ойына бір нәрсені жақындатады, көз алдыңызда сонда бір сурет пайда болады. Құранда Алла субханаһу ва тағала көптеген мысалдарды берген. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламда бізге осы өзі алып келген дінге қатысты осындай мысалды беріп жатыр. Келесі хадис ас-самину ан Джабирин радиаллаһу анху қал. 8-ші хадисті осы баптағы Джабир радиаллаһу анху жеткізген. Қала расулуллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям. Алланың елшісі Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям былай деген: Мәсәли ва мәсәлукум кәмәсәли раджулин ауқада наран фәжәәләл жәнәдибу вәл фәрашу яқағана фиха ва хуа язуббухунна анха. Мені мен сендердің мысалдарың деді. Бір кісі отты жаққан кезде, әлгі кесіртке, шегіртке сияқты, немесе шегірткеден кішкентай бір кішкен, одан кішірек депті, бірақ шегірткеге ұқсайтын жәндік депті. Сондай бір жәндіктер, көбелектер әлгі отқа қарай ұмтылады. Білесіздер, көбелек келіп манағы отқа ұмтылады, оның зиянын білмейді. Мені мен сендердің мысалдарың сол сияқты деді. Бір адам от жақты, оған
әлгі адамдар кешірестер көбелек тағы да басқа да жәндіктер түспекші болып жатыр. Әлгі адам оларды оттан қуып жатыр. وانا اخذ بحجازكم عن النار وانتم تفلتون من يدي. Сол секілді мен де сендердің мынау қалай десек болады? Қышқыр деп айтамыз ба? Мынау сіздің шалбарыңыздың мысалы бітетін жері мақидул изар дейді. Мына киімді изар деген асты бөлек киім, соның мына байлайтын жері немесе яғни осы жалпы белдік тағылатын жер. Мен сендердің былайша айтқанда белбеулеріңнен немесе шықырларыңнан ұстап сендерді тозақтан алып қалуға тырысып тартып жатырмын деді. وانتم تفلتون من يدي. Ал сендер болсаңдар менің қолымнан ыстылып шығып кетіп әлгі отқа түскілерің кеп жатыр дейді. Бір басқа бір риуаят айтады: اخذ بحجازكم. اخذ және اخذون деген екі риуаят бар дейді. Туфлитунаға қатысты тафаллатуна деп келген риуаят бар дейді. Енді бұл тілді түсінетін адамдарға қатысты. Негізгі мағынасы бір болып табылады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзінің үмбетіне жанашыр, қатты жанашы еді, уайымдайды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзінің әрбір үмбетін тозақтан құтқаруды қалайды және қиямет күні де манағы үмбетім, үмбетім деп үмбетімнің күнәсін кешір, үмбетімді я алла рахымыңа бөле деп алла тағаладан дұға тілейді. Өзінің үмбетіне шапағат етеді, әсіресе соның ішінде күнәһарларына. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтып жатыр: менің мысалым сондай дейді, сендер менің қолымнан ыстылып шығып кетіп тозаққа түскілерің келеді деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бізге ақиқатты алып келді, дінді алып келді, барлық нәрсе анық ашық, барлығы түсіндірілген, баяндалған және алла тағаланың тыйым салған нәрселерді баяндалған, оның зиянын күнделікті өмірімізде көріп жатырмыз. Зинаның зияны болсын, бағанағы рибаның зияны болсын, ұрлықтың зияны болсын, тағы да басқа да яғни арақтың зияны болсын, шариғат тыйым салған нәрселер. Бірақ адамдар сонда да яғни оның от екендігін, арты жамандыққа алып баратынын біле тұра сол нәрселерге ұрынады. Ешкімді мәжбүрлеп арақ ішкізіп жатқан жоқ. Бірақ адамдар өзі арақ ішіп біледі, арақ ішіп болғаннан кейін ақылынан адасатындығын, одан кейін отбасымен ұрысатындығын, ертең тағы кісі өлдіріп қоюы мүмкін, тағы да басқа да қанша отбасылар сол арақтың себебімен, қанша отбасылар зинаның себебімен ойран болып жатыр, соның барлығын ол біледі. Қазір ішіп алғаннан кейін малдың деңгейіне түсетін де біледі. Бірақ солай бола тұра ол өзін отқа тастап жатыр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам: мен сендердің бағанағы белбеулеріңнен осы бағана шықырларынан ұстап тартып жатырмын оттан деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам қанша хадистерінде ескертіп жатыр, өзінің өмірінде қанша осы діннің уайымы деп, тіпті әлгі яхуди бала төсекте жатып, өлім төсегінде жатып кәлимаға тілін келтірген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам қуанып шықты: альхамдулилла, алла тағала бұны тозақтан құтқарды деп. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Құранда алла тағала айтқандай: азизун алейхи ма анидтум харисун алейкум бил муъминина рауфур рахим. Сендердің бастарыңа келетін қиыншылық оның жүрегіне батады деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам біз үшін уайымдайды, сендердің пайдаларыңды қалайды дейді. Бил муъминина рауфур рахим, ол мүминдерге сондай мейірімді, рахымды жанашы еді деп жатыр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бізге соның мысалын келтіріп жатыр: мен солай сендер тозақтан алып қалуға ұмтыламын, бірақ сендер содан ыстылып шығып тозаққа түскілерің келеді деп жатыр. Сол үшін де яғни біз жалпы діндегі әрбір үкімнің біздің пайдамыз үшін екендігін, шариғат тыйым салған әрбір нәрсе біздің зиянымызға екендігін білуіміз керек. Оның хикметін түсінсек те түсінбесек те. Неге? Өйткені алла тағала бізге жамандықты қаламайды, алла тағала бізге жақсылықты қалайды. Алла тағала бізді екі дүниеде бақытты ету үшін өзінің пайғамбарларын жіберді. Соңғысы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам пайғамбарымызды жіберді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бізге екі өмірдің бақыт жолын алып келді. Шариғаттағы әрбір үкім, біз оның арғы жағында хикметін білсек те, оның сырын білсек те білмесек те, әрбір үкім біз үшін пайдалы,
Және әрбір тыйым салынған нәрсе шариғаттағы біз үшін зиян. Біз оның кейде хикметін білмейміз. Бір ғалымның келтірген мысалы бар. Мысалы, шошқаны жеу шариғатымызда харам, шошқаның етін жеу. Неге делінген кезде оның зияндарын ғұламалар қарастырады. Оның ішінде мынандай бір вирустар, мынандай бір құрттар бар екен. Ол осындай бір деңгейдегі ғана ыстықта, температурада ғана өледі екен деген секілді. Осы нәрселерді айтылып жатады. Сөйтсе екінші бір кісілер шығып, біз қазір оны өлтірудің, яғни әлгі сол зиянды келтірудің жолын таптық дейді. Сонда әлгі ғалым айтады. Сен дейді, шошқа қай заманнан бері бар? Ғылымың сонша дамыған кезде сол бір зиянды нәрсенің бар екендігін білдің дейді. Кейін ғылымың қанша жыл өтіп дамыған кезде соны жоюдың жолын білдің дейді. А сенің білімің енді тол осыдан басқа ешқандай зиян жоқ деген деңгейге жетті ме? Одан басқа қанша зияны бар шығар? Сен оны бір тағы да бір 100 жылдан кейін, тағы бір 1000 жылдан кейін барып табатын шығарсың. Қазір көп нәрсен тауып жатыр ғой. Мынандай екен, мынаның мынандай зияны бар екен деп. Сен қайдан білесің деді. Сен әлі таппаған қанша зияны бар шығар деді. Одан кейін оның емін табуға қанша уақыт кетеді деді. Үйтіп шариғатпен, Алланың дінімен олай, ой, біз қазір ғылымдамын, оны үйте аламыз, бүйте аламыз деп күрескенше, сол жаратқан сенің пайдаң мен зияныңды білетін Алла Тағалаға тапсырмайсың басың деді. Алла субханаһу ва тааляға тапсыру керек. Не өткен Алла Тағала, Әлә яълему ман халақ, Алла Тағала білуші емес пе? Алла Тағала біледі. Алла Тағала өзінің жаратылысын бізден жақсы біледі. Және бізге Алла Тағала аналарымыздан да мейірімді, әкелерімізден де мейірімді. Сол үшін де Құранда Алла субханаһу ва тааля айтқандай, "Мәнзәлна алейкел Құран литашқа". Біз саған Құранды бақытсыз болуымыз үшін түсірген жоқпыз деді. Керісінше бақытты болуымыз үшін түсірді. Діннің әрбір үкімінде біздің пайдамыз, біздің бақытымыз бар иншалла. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сол үшін нені алып келді? Сол нәрсені, дінді қабылдау керек. Миымыз жеткеніне бағанағы миымыз жетті, жетпегеніне иншалла Алла Тағала бір уақыттар келіп жеткізер. Бұл дүниеде жетпегенін ертең ақиретте барып білеміз. Бірақ бұл Алланың үкімі екендігін, Алланың дін екенін білген кезімізде біз иншалла соған тоқтауымыз қажет, тоқтауымыз керек. Хадисті имам Муслим рахимахулла жеткізген. Яғни Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям бұл жерде тағы да бір мысал арқылы өзінің үмбетіне деген жанашырлығын көрсетіп, жанашырлығын баяндап жатыр. Енді келесі хадис бұл Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям үйреткен бағанағы тамақты жеп болғаннан кейінгі саусақты жалау мәселесі екен, бірақ риуаяты кішкене ұзындау екен. Алла нәсіп етсе, оны иншалла келесі дәрісімізде үйренетін боламыз. Алла субханаһу ва тааля бәрімізге пайдалы білім нәсіп етсін, білімдерімізге амал етуімізді және амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін. Субханаллаһи ва бихамдика, шәһаду ан ла илаха илля ант, астағфирука ва атубу илайк. Алла разы болсын.